Алматы облысындағы Шалқар ауылының тұрғындары тіршілік нәрінен тарығып отыр. Қар еріп, жауын жауса үйге келетін ауыз су лайланып кетеді. Ішінде құм мен тас, тіпті құрт та болады дейді тұрғындар. Шалқарлықтар неге шалшық су ішіп отыр? Тілшіміз анықтап көрді. Біздің Шалқар ауылының суы ішіп отырған. Қаралай, қайта бүгін біраз тазаланыпты. Атап күнделікті суымыз ішінде қара қоқсық жүреді, тастар жүреді неше түрлі. И не, бір аттақ-аттақ шөп сияқты зат жүреді оның ішінде де. Бес баланың анасы Сайрынгүл Көкаева үшін ауыз су бас ауруына ғана емес, іш ауруына дайындалды. Өйткені осы суды ішкен балалар жиі сырқаттанатын болып жүр. Өткен жолы жедел жәрдем шақыртып ауруханаға қаратқан. Суды қанша тұндырса да, көктем күз мезгілдерінде оңайлықпен тазара қоймайды. Жалпы ауылға су таудан келеді. Ауыз су ағатын құбырлар әбден ескірген. Су тазалауыш қондырғының да жаңартылмағанына 10 жылдан асыпты. Су құрамында құм мен тас көп болғандықтан, ол тұрмыстық техниканы істен шығарып жатыр дейді тұрғындар. Бір жетте бір жағы фильтр толып қалады, оны ауыстырасың. Ол да ақша. Кір машинасынан шығады. Ол да ақша. Мысалы, біз 15 мыңға жасаттыған өгіні. Кір машинасын. Біттай бір несін ғана. Судың айлануы Жандосов, Қайрат және Шалқар ауылдарына ортақ мәселе. 50 жыл бұрын жүргізілген құбырлар әбден ескірді. Әуелде су жүйесі 400 үйді қамтамасыз етуге арналған. Қазір ауылдық аймақта үйде халық саны да екі есе өсті. Сондықтан 12 мың халқы бар үш ауылды сапалы ауыз сумен қамтамасыз ету жұмысы былтыр қолға алынды. 30 шақырымға жуық магистральдік су құбыры жаңартылып, Шамалған өзенінің бойында модульдік су тазартқыш ғимарат салына бастады. 29 километр жанде құбырлар тартылды. Ал енді қазіргі жағдайды су тазартқыш ғимаратын аяқтау жұмыстары жүріп жатыр. Қазір сол су тазартқыш ғимаратын жасап жатыр. Қазір сол құрылыс біткеннен кейін, объект эксплуатацияға қабылданғаннан кейін барып жаңа құбырға қосыламыз. Қазіргі уақытта құбырларды жаңарту жұмысы 90%-ке аяқталды дейді мердігер мекеменің өкілдері. Бір ғана Жандосов ауылында 94 көшеге су тартылған. Ал Шалқар ауылына ауыз су Жандосов арқылы келеді. Жоспарға сәйкес екі ауылда орталықтандырылған су жүйесі маусым айында іске қосылуы керек. Алмас Садуақас, Сержан Жұмабаев, Хабар 24, Алматы облысы.